Хей, бәріне сәлем, достар, сіздермен бүгін мен, Ернат, достар. Достар, бүгінгі видеода біз, короче, не ойын ойнаймыз, короче, дауысын тыңдап, не адамдар кейіпкерлерді тауып дегендерді ойынды ойнайтын боламыз, короче, достар. Кеттік, ал біз ойынды бастайық. Осы ма? Осы шығар, ә, по идее. Мынау ма? Иә, иә, осы, осы. Иә, мен дұрыс таптым, по идее, бәрін. Болды. Енді не болады екен? Так, келесі, келесі мынау, мен таптым бұны. Иә, достар, тапқан болатынмын, короче. Да, да, давайте енді тағы да не кезеңдер бар? А, ассасині мен білемін бұны, достар, уже. Так, достар, мына жақта алмаздар бар екен. Мен қанша? 4-ші орын жауап беріппін. 4-ші орын. Базар жоқ. А, дұрыс емес. Анау екен ғой, достар. Сіздер білесіздер ме? Мықты комментарий жазып кетіңдер. По идее, мықты білсеңіздер. Но мен мықты білмейді екенмін. Оны бұны бәріміз білеміз енді. Түң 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 сахар екен. Достар, мен очкомды қараңыздар. Мен қайтадан 5-ші жауап беріппін. Ну ладно. Осы ма? Так, мынау кейіпкер екен. Мынау екен. И мынау екен, достар. Түсінікті. Так, мен білемін, бұны таңдағанмын. Иә, достар, короче, келесі кезеңге кеттік. Ух ты. А, мынау екен. Мынау екен, достар. Достар, мен вообще жауап бере алмадым. Короче, не істейміз енді? Бандито. Қаяқта ол? Мынау ма? Иә, дұрыс екен. Мен вообще 5-ші жауап беріппін. Мынау ма? А, иә, дұрыс жауап бердім. Қайтадан дұрыс жауап бердім. Короче, дұрыс жауап беріп жатырмын мен. Мен қайтадан 4-ші орын. 5-ші орын. Так, мынау екен, достар. Мынау екен енді. И бізде тағы не бар? Сатурно, мен білемін бұны. Так, мыналар не, достар, вообще түсініксіз. Ух ты, ана жақты қарасаңдаршы. Давайте сол жаққа барайық. Қалай барамыз? Бізде жарысайық. Мынау ма? А, мынау екен. Ну, типа, достар, не қалай жарысамыз енді? Біз де жарысуымыз керек еді ғой. А. Бомбардин. Мен білемін. Достар, ана жарыс басталып кеткенде мені қарасаңдаршы, короче, не істеп жатыр мына жақта. Бәрі. Мен 3-ші орын алдым. 3-ші орын алдым. Міне лава көтеріліп жатыр бара-бара. Е, мен білемін бұны. Бәрі білетін сияқты. 4-ші, 5-ші жауап бердім. Аналар мықты ойнайтын сияқты, достар. Аналар мықты ойнайды. Так, келесі. Лордо. Лордо. Давайте. Мынау екен, достар. А, анан... А, бананис, ананас екен ғой, ё-моё. Эй, жауап бере алмадым. Ол ма? Иә, дұрыс. Дұрыс жауап бердім. Ой, бұл мынау ғой. Мен қайтадан соңғы жауап берген шығармын. Қайтадан соңғы жауап бердім, по идее. Иә, 2 секундта жауап бердім. Тралили, тралили. Осы. Мынау екен, достар. Кокосино. Базар жоқ, біртүрлі екен дауыстар. Мен білем бұны уже. Ли-ли-ли-ла-ли-ла дегенді білем. Так, қазір көреміз. Мен үшінші жауап бердім, прикинь. Так, келесі. Гангстер. Мен білем гангстер екен. Бум, гангстер. Үшінші жауап бердім. Гангстер фотерия. Йо, мына лаваларын қарасаңдаршы. Қайға кетіп бара жатыр. Бонека амбала, амбала. Мынау ма? Жоқ. Ай, ё-моё. Мынау басқа екен ғой. Бомбардино крокодило. Бум-бум батапир. Давайте осы тұра берсін. Мына тұра берсін, ә? Ах, бомбардино крокодило. Так, достар. Түң-түң-түң-түң сахур, білеміз бұны. Түң-түң-түң-түң-түң-түң сахур. Үшінші жауап бердім. Так, келесі. Келесі қалай болады екен? Айбай, мен ұмытып кеттім. Бірақ дұрыс жауап бердім. Қатысып жатқан жоқпын бұл ойынға, әрине. Мен үшінші жауап бердім ба, сондай болды. Қайсы сөз? Мынау ма? Иә, осы екен. Мен вообще жауап бермеппін. Так, аналар кетіп қапты, достар. Базар жоқ. Ну, короче, достар, осындай вот видео мынау бітпейтін сияқты, по идее. Білемін, по идее, бұларды. Ну, давайте келесі. Бананини. Келесі видеода жалғастырайық, короче, бұл ойындардың бәрін. Давайте сіздермен болған мен Ринат. Келесі видеода кездескенше сау болыңдар. Дұрыс жауап бердім. Вау, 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 дұрыс жауап бердім. Давайте, достар, келесі видеода кездескенше сау болыңдар.